Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін Корей халқының салаты кимчиді жасаймыз. Ол үшін бір пекинский капустаны екіге бөліп, 2 күнге тұзды суға салып қоямыз. 2 күн тұзды суда тұрғаннан соң оны алып, жақсылап салқын суға шайып аламыз. Салқын суға жақсылап шайып алғаннан соң, әрбір жапырақшасын ашып, оған алдын ала дайындалған қызыл бұрыш пен сарымсақтан жасалған приправаны жағып шығамыз. Приправаны жақсылап жағып болғаннан кейін, осылай эмальді ыдысқа немесе тапер ыдысына, болмаса банкаға сақтауыңызға болады. Ендігі кезекте тұздығын дайындаймыз. 500 грамдай салқын суға 2-3 шай қасық тұз салып, қалған приправаны салып араластырамыз. Жасалған тұздықты алып, капустамыздың үстіне құямыз. Капустамыз тұздығына батып тұру керек. Қақпағын жауып, бір түнге холодильникке сақтаймыз. Келесі күні ашып, тамаққа қосып жіберсеңіздер болады. Бұл өте тәбетті ашатын және де қазіргі уақытта вируспен күресетін ең жақсы салат. Ас болсын.